Таза өлшем жоқ, размер жоқ дейтін адамдарға. Міне таза ағаштар. Бар өлшем барлығы, размер барлығы таза шығады. Мына 10-дық тақтайлар 23-тік, 22-лік болып келіп жатқан тақтайлар. Қалыңдығы таза по факту 25 міне. Енді ішінде болады бірең сараң. Мысалға мына өрлер одан да қалың 27 мысалға. Таза өлшем жоқ деп 8-лік, 7-лік тақтай сатып мәз болып жүргендерге міне 10,5 даже мына 10 деп келіп тұр, міне 10,5 почти. Міне мынау 10 біреу мысалға. Кіші болмайды ешқашан. Кішіні тек қана заказбен, тапсырыспен алғызады. Өйтіп оның өзі манағы өтірік бағаны сындырып адамды алдау үшін. Барлық жерде шығады, любой жерден. Міне. Арасында болады бірең сараң мынандайлар міне, мысалға міне. Өрлер 2 міне мысалға. Ол полуобразной болғасын по-любому болады арасында. Ал мынау 15-те 4,5-дар келіп жатқан. Міне. 15-тік. Даже толщинасы 5-ке дейін шығады міне. Мыналар 5 даже. 15-те 4,5 болып келіп жатқандар. Міне. Мыналар 15-те 4-тер міне. 15-те 4-те 4,5 міне қалыңдығы. Допускімен келеді, допускімен. Ана 15-те 5 деп 13-те 4,5, 13-те 4, 13-те 3,5 сатып жүрген адамдарға. Құлақтарына алтын сырға, міне түгелімен. Таза 15 пе 15. Адамдар сұраған кезде 15 деп сұрайды. Сосын келгеннен кейін кішкене бағасына қарап, ой, 1-2 сантиметр ештеңе емес қой деп бастайды. 1-2 сантиметр емес, 5 миллиметрдің өзі ақшаймен ойнайды нормально. Міне 20-да 4-тер мына келіп жатқан. Міне 20,5, 21 даже. Міне. Бұның ішінде де бірең сараң болады манағыдай. Бірақ основной уже 20-дан жоғары болады. 4 деп келіп жатыр, мына қалыңдығы 4,5. Мысалға. Подряд қарап жатырмын мен бәрін. Міне 4,2 мынаның өзі. Жұқасының өзі. Міне 10-да 10 деп айтылады, конкретно по факту 95-те 95 размер мынау. Міне. Таза 10-да 10 шығып тұр міне. Негізі әшет ағаш шетінен өлшемейді, міне шетінен әдейі өлшеп тұрмын. Шетінен өлшегеннің өзінде таза шығып тұр. Шетінен өлшеген таза шықса, ар жағы түгел таза шығады деген сөз. Міне өлшемі. Любой жерден. Мына 12-де 4. Міне таза 12. Мына даже 13 міне. Міне 12,5 қалыңдықтары. Мына 4. 4. 4-те 2. 4-те 7. 4-те 2. 4 міне. Таза шығады, таза размер жоқ деп айтатын адамдарға. Көрсін деп әдейі көрсетіп жатыр міне. 10-да не 4-тер келген кешегі, 10-да 4-тер. 10-да 4, 4,5 сондай болатын қалыңдығы. Бұлардың барлығы допускімен кеседі. Ағаштың бәрі кепкен кезде 4 ағаш жібереді, сол үшін солай кеседі допускімен. Мына 20-да 45-тер, 20-да 45-тер. 20-да 5 деп образно айтылады. Міне 20, 20, 20 таза. Міне любой жерден қарай, любой жерден қарауға проблема жоқ. Міне 5 шығып тұр. Алдықлар міне. 4-те 8, 5, 4,5, 4, 8, 5-тің үстінде. Мына 5 таза. Мынау міне 12-де 5-тер. Любой жерден бұнда қарайық. Өзім қарап алып, камера көрсетіп. Таза 5 шығып тұр мына жерде. 12,5. 12,5. 12,5. 12-де 3. 12,5. Қалыңдықтары бәрі тап-таза шығады бұлардың. 12-де 5 деп 11-де 4 сатып жатқан адамдарға. И соны алып жатқан адамдар да бар. Бірдеңе десең, 1-2 сантиметр ештеңе емес қой, 1 сантиметр ештеңе емес қой. 1 сантиметрдің өзі нормально ақша жинайтын. Таза 20-да 5-тер міне. 20-да 5 болып келіп тұрғандар. Өйстіп қандай ағаш болса да тапсырыс берген кезде таза размермен заказ беріп тапсырыс беретін болса, тап-таза размермен, тап-таза размермен келеді. Адамдардың көбі жаман үйренген. 1 сантиметр ештеңе, 1 сантиметрдің өзі 20-да 5 деп мысалға 18-ік сатып жатыр, 18-ік 4, 18-ік 4 мына. Мыналардың өзі мысалы мына 18,5. 20-да 5 пен екеуінің айырмашылығы бар ғой, міне қарасаңдар. А былай по факту мынау размері, а оны образно айтады 20-да 5 деп. 20-да 5 емес, бұл 18-де 4 та конкретный размері. Мынау 20-да 4.